Өзісінің кәсіби шебер деген атаққа 9 студент таласты. Бәрі де тамақтандыруды ұйымдастыру мамандығы бойынша кәсіби колледждерде білім алып жатқандар. Облыстық байқауға Жайсаңдағы Қандағаштағы колледждің студенттері де қатысты. Бұл жастар саясаты басқармасының бірінші рет өткізіп отырған сайыс екендігіне қарамастан, үміткерлер үлкен дайындықпен келген. Бұл шара жастар саясаты басқармасымен бірге, білім басқармасы Нұр Отанмен бірге қосылып жасалып отыр. Байқауға қатысушылардың әрқайсысы барынша ерекшеленуге тырысып бақты, оның себебі де түсінікті. Кәсіби шеберлік сынында олар атағы үшін ғана емес, болашақ жұмыс берушілердің назарына ілігуге мүмкіндік алды. Қазылар алқасының құрамында қаладағы ірі мейрамханалар мен дәмханалардың әкімшілері де бар. Олар өздеріне ұнаған студентті назарларынан тыс қалдырмады. Креатившіл, жаңашылдыққа жаны жақын аспаз қай кезде де клиенттің көңілін табатыны белгілі, дейді олар. Тематика моего стола – это новогодний ароматический ужин, жаңашылдық ароматикалық кеш. Ару Мухаммедхалиева Ақтөбе кәсіби колледжінің 3-ші курс студенті. Дәмі тіл үйретін тамақты әзірлеу аруға еш қиындық келтірмейді. Әсіресе сорпасы жақсы шығатынын айтып қалды. Менің бүгінгі дайындаған столым бизнес ланч деп аталады. Ол өткен іскерлік, іскерлік түскі ас деп аталады. Іскерлік осында бизнесмендер, іскерлік адамдар келіп көбінесе обед ішуіне болады. Үш турдан да сүрінбей өткен Ислам Махашев бас жүлдені үздік аспаз атағын қанжығалады. Бірінші орын кәсіби колледждің студенті Ару Мухаммедхалиеваға берілді. Екінші және үшінші орындарды Жайсаң көпсалалы колледжінің студенті Андрей Зубенко мен Ақтөбе көлік жолдары колледжінің студенті Әлия Тажығалиевалар бөлісті. Ақбай Сұлтанмұратова, Марат Ақажанов, Тәулік.